Арманыңның бүгінін бізбен баста, құрметті жас талапкер. Сен әдебиет әлеміне қанат қаққың келе ме? Сондықтан біз сіздерді Жұбанов университетінің филология факультетінің студенті болуға шақырамыз. Факультет бакалавриаттың 11 білім бағдарламасы, магистратураның 5 білім бағдарламасы және докторантураның 2 білім бағдарламасы бойынша мамандар дайындайды. Біздің факультетте шығармашылыққа бет алып, түрлі әдеби, публицистикалық бағытта қалам тартуға үйренетін жас қаламгерлер клубы, ой ұшқырлықты кеңейтуді мақсат еткен Шабыт зияткерлік пікірталас клубы, ғылыми және шығармашылық қабілеттерін дамытатын Ұшқын жастар клубы, Шабыт зияткер элита клубы, жас қаламгерлер клубы, Movie Club клубы, Toastmasters клубтары тұрақты түрде жұмыс жасайды. Сіздің академиялық ұтқырлық бағдарламасы бойынша Кастамону университетінде, Қытайдың Үрімші қаласындағы оқу орнында, Ош мемлекеттік университетінде, Қытайдағы Синьцзян қаржы экономикалық университетінде, Польшаның Быдгош қаласындағы қаржы университетінде, Сакария университетінде, Литваның Каунас қаласындағы Витаутас Магнус университетінде оқуға мүмкіндігіңіз бар. Ішкі академиялық ұтқырлық бағдарламасы бойынша Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде, Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде, Есенов атындағы Ақтау мемлекеттік университетінде өз білімдерін жалғастыра алады. Біз факультетке тіл біліміне бейімі бар, әдеби шығармашылыққа жаны құштар, ғылыми ізденіске ынтасы зор ізденімпаз, талапты да талантты жасампаз жастардың келуін асыға күтеміз. Өйткені филология факультеті сөз өнері өрендерін аялаған алтын ұя. Бүгінгі талапкер тәуелсіз Қазақстан Республикасының дамуына өз үлесін қосар ертеңгі ел азаматы. Қасиетті білім ордасы Жұбанов университеті филология факультетінің түлектері ұлттық руханияттың, рухани жаңғырудың ту ұстарларына айналарына деген сеніміміз мол. Құрметті талапкер, алдындағы көп жолдың дұрысын таңдау өз қолында. Таңдау сізден, білім беру бізден.